мемлекеттік тіл күні қабыл алынғандығының 26 жылдығына байланышты Қырғыз ұлттық университетінде илими конференция өткірілді. Ишшара залқар оқымышту айтылуы педагог Константин Юдахиндің 125 жылдығына арналды. Жиында Юдахиндің қырғыз тілінің қалыптанышына қошқын салымы туралы сөз болып, академия түзіп кеткен қырғыз ору сөздігі. Қырғыз елінің лексикасыменен қошу анын тарқын, салтсанасын, этно-маданиятын шағылдырған малыматтардың жиындысы екендігі айтылды. Константин Юдахин этностық белгісі бойынша орыс болғандығы менен түрк елдерінің баалулықтарын өздештіріп, анын ішінен қырғыз тілін терең ізілдеп, уникалды сөздікті мұрасқа қалтырып кетті. Педагогтордың ырас тоғысында анын емгеге мен жылдық тарықтың талабына жоап ереді. Бұл конференцияның ең башқы бағалығы оқымыштының илими мұрастарына қайырдан жаңыча баға беру, жаңыча илими аспекттен қарау. Ошол эле мезгилде өсүп келе жаткан жаш муундарга окумуштуунун басып өткөн жолун, инсандык касиетин, патриоттук духун, атуулдук мекенчил нарк дөөлөтүн парасатын жаштардын акыл эсине, аң сезимине сиңдирүү болгон чоң аракет деп түшүнөм.